Сәлем оқушылар, бүгін бізде 13-ші сабақ иррационал теңдеулер. Бүгінгі сабақта негізінен иррационал теңдеулерді шешу жолдарын көрсететін боламыз. Әр түрлі иррационал теңдеулерді қандай жолмен, әрқайсысын қандай алгоритммен шығару жайында мен сөз қозғайтын боламын, түсіндіретін боламын сіздерге. Бүгінгі сабақта 8-9-ға жуық есеп көрсетем. Ең күрделі деген бір-біріне ұқсамайды, әрқайсысы әртүрлі. Егер осы 8-9 есепті жақсы түсініп біліп алсаңыздар, басынан соңына дейін қарап шықсаңыздар сабақты, нақты сіздерде ешқандай иррационал теңдеулерге байланысты проблема болмайды. Яғни қиындық туғызбайды, ешқандай иррационал теңдеулер сіздерге қиындық туғызбайды. Смело шығара беретін боласыздар. Ең бірінші бізде иррационал теңдеулерді ең қарапайым иррационал теңдеулер. Ол дегеніміз қалай болады? Бізде екі жағында квадраттаймыз. Иррационал теңдеу деп нені айтамыз? Негізінен теңдеу екі теңдік теңдеу болады. Белгілі бір жағында түбір болған жағдайда бізде сол иррационал теңдеу деп аталады. Мінекі мұнда бізде қарасаңыздар түбір тұр. Түсінікті ме? Теңдіктің сол жағында бізде түбір тұр. Осындай теңдеулерді бізде иррационал теңдеу деп атаймыз. Оларды шешу жолдары әртүрлі, яғни теңдеудің барысына қарай әртүрлі жағдайларға байланысты мінекі мұнда тұрған формуларды қолдана отырып шығарамыз. Ең бірінші бізде есептерді шығарғанмас бұрын иррационал теңдеулерді екі жағында квадраттап аламыз. Ең бірінші алгоритм, себеп түбірден құтылу қажет. Одан кейін ең соңында бізде түбірлер табылады, бір немесе екі түбір. Сол түбірлерді міндетті түрде осы x-тің орнына апарып тексеру қажет. Көпшілігінің қателігі, почти бір 90% оқушылардың қателігі жауаптарын тексеріп қоймайды. Міндетті түрде иррационал теңдеулерде міндетті түрде мұндағы x-ке апарып, берілгеніне апарып түбірлерді тапқанымызды орнына қою керек. Тексеру қажет. Шыға ма шықпай ма? Бөгде түбір деген болып қалуы мүмкін, яғни қазір түсінетін боласыздар. Ең бірінші есебімізде бастайық. Егер осындай қарапайым иррационал теңдеулер болатын болса, не істейміз? Ең алдымен бұндай жағдайларда біз теңдіктің екі жағында квадраттаймыз. Онда демек, берілгенде мінекі теңдіктің сол жағын және оң жағын квадраттайтын болсақ, түсінікті ме? Екі жағына бірдей квадраттаймыз. Сонда демек, бізде түбіріміз кетеді, қалатыны бізде x квадрат, себебі мына квадрат пен түбіріміз кетеді. Сонда қалады x квадрат қосылған 5x қосылған 1 тең болады. Теңдіктің оң жағындағы өрнек квадратымен болсақ, яғни a минус b-ның квадраты деген бізде 4x квадрат минус 4x қосылған 1-ді береді. Түсінікті ме? Енді демек, теңдіктің оң жағына жинайтын болсам барлығын 4x квадрат азайтылған 4x қосылған 1. Мінекей, теңдіктің сол жағындағы өрнектер оң жағына өтеді. Сонда x минус x квадрат минус 5x азайтылған 1 тең болады 0-ге. Ақшам деп жазатын болсам, x квадраттар екеуі бізде 3x квадратты береді. Мұндағы өрнегіміз бізде минус 9x-ті береді. 4x пен 5x мына екеуі кетеді, яғни 1 мен 1 қысқарып кетеді. Қалатыны бізде 3x квадрат минус 9x тең болады 0-ге. Енді мұндағы өрнектен бізде 3x-ті жақшаның сыртына шығарып жіберетін болсам, жақшаның ішінде x минус 3 қалады. Келісесіздер ғой? Енді демек, не істейміз? Мұндай теңдеулерде әрқайсысын жеке 0-ге теңестіреміз. 3x тең болады 0-ге. Келесі екінші түбіріміз x минус 3 тең болады 0-ге. Мұнда 3x тең болады 0-ге x-іміз 0 шығады, себебі 3 бөлініп кетеді, яғни 0-ге. Ал мұндағы өрнектен бізде x тең болады 3 шығады. Яғни екінші және бірінші түбірлеріміз. Екі түбір шықты бізде, қарасаңыздар, бірінші және екінші түбірлер. Бізде не деп айттым? Мен міндетті түрде иррационал теңдеулерде орнына апарып қоямыз. Бөлшектің берілгенін орнына апарып қоятын болсам, осы нақты шыға ма? Бір сыналар өшіріп тайын башағын. Демек, мен 3-ті және 0-ді апарып қоямын берілгенде. Тексеріп көреміз. X тең 0 болған жағдайда бұл есептің шешімі болады ма? Сонда демек, қараңыздар. Түбірдің астына апарам, қоямын, x квадратының орнына, сонда 0-дің квадраты қосылған 5 көбейтілген 0 қосылған 1 тең болады 2 көбейтілген 0 азайтылған 1. Яғни x-тің орнына мен 0 қойып шықтым. Түсінікті ғой. Сонда демек, мұнда 0-дің квадраты 0, 5 пен 0 0 болады, түбір астында 1 тең болады 2 мен 0-ді көбейтсек 0 болады, азайтылған 1 дейді. Сонда түбір астында 1-ден бізде 1 шығады, тең болады минус 1-ге. Қарасаңыздар, мұнда 0-ді қойған жағдайда бізде 1 тең болады минус 1-ге деген өрнек шықты.
Байқап отырсыздар ғой да. Демек, бізде мына есептің мына түбірді біз қабылдай алмаймыз. Яғни бөгде түбір болып саналады. X тең 0 дегеніміз бізде есептің шешімі ретінде алмаймыз. Түсінікті ғой. Енді келесісі бізде тексереміз. X тең 3 болған жағдайда. X тең 3 болғанда жауабын апарып қоятын болсақ, демек X-тің орнына енді мен 3-ті қойып шығамын. Түсінікті ғой. Сонда түбір астында 3-тің квадраты біріншісі қосылған 5 көбейтілген 3 аз қосылған 1 тең болады. 2-ні 3-ке көбейтетін болса 2 көбейтілген 3 азайтылған 1. 3-тің квадраты бізде 9-ды береді. Ол 15-ке қосатын болсақ, 9-ды 15-ке қосатын болсақ 24, 25 түбір астында бізде 25-ке тең екен. Ал мына өрнегіміз бізде 2 мен 3-ті көбейтсек 6 азайтылған 1. Демек 5-ке тең. Түбір асты 25-тен бізде 5 шығады. 5 тең 5. Демек теңдік орындалды. Есептің шешімі ретінде ала алады екенбіз. Демек есептің шешімі бізде тек қана x тең 3 деген жауап болады. Түсінікті ғой. Ең бастысы осындай квадраттап ашып алып, ең соңында берілген теңдікке теңдеуге апарып қоямыз. Жауабын тексеріп, осылай нақты түбірі бола алады ма, бола алмайды ма, соны білсек болады. Бұл жай ең бірінші қарапайым түрлері. Түсінікті ғой. Егер бізде қазір тағы да есептер қарастыратын боламыз. Егер x-іміз бізде түбір астында мынандай жауап шықса, түбірлеріміз мысалға деп жатырмын. X-іміз тең болады түбір астында 7 қосылған 3 деген шықса. Біз оны мында апарып қойсақ, уже таба алмаймыз. Түсінікті ме? Уже қиындық соғады. Сондықтан бізде осындай түбірлер болған жағдайда қандай амал қолданамыз? Қазір түсінетін боласыздар. Ең бірінші бізде түсінікті, қарапайым иррациональдық теңдеулер ең бірінші квадратта жауаптарын қойып табуға болады. Және бөгде түбірлерді алып тастаймыз. X тең 0 болмайды. Тек қана бізде 3 шықты. Келесі есепті көшейік. Келесі бізде мысалымыз. Түбір астында 2x минус 3 тең болады 4 минус x деп берілген. Көрдіңіздер ғой. Егер мына өрнекті біз екі жағында квадраттап шығаратын болсақ, бізде ұзақ шығып кетуі мүмкін. Түсінікті ме? Түбірлеріміз көп болып кетуі мүмкін. Сондықтан бізде тексере алмай қаламыз. Егер осындай бір өрнектер берілетін болса, екінші жолы десек болады бұл. Түсінікті ме? Ең бастысы екінші жолы. Егер мінекей бізде өрнегіміз осындай түрде болса, мінекей ол кезде формуласы қалай болады? F от x дегеніміз бізде нешеге тең болып отыр? Мұнда 2x, мінекей қарасаңыздар. F от x дегеннен қорықпаңыздар ешқандай. Көпшілігі F от x, G от x деген не деп ойлайды? Ол дегеніміз функция. Мінекей функция дегеніміз мінекей түбір астындағы тұрған өрнек. 2x минус 3. F от x-іміз бізде мұнда 2x минус 3-ке тең. G от x-іміз неге тең? 4x минус 3-ке. Әшін белгілі бір өрнекті айтсақ болады. G от x деп белгілі бір өрнек десек болады. Мінекей. Мұнда өрнегіміз 4 минус x-ке тең. Егер осындай болған жағдайда есеп берілсе, біз осы форманы пайдаланамыз. Ол дегеніміз демек теңдеу жүйесі арқылы аламыз. Екі жағында квадраттаймыз. Және келесі амал бізде G от x-ті үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. Түсінікті ме? G от x бізде 4 минус x. Сонда демек жазатын болсақ, теңдеу жүйесінде аламыз деген берілген ойша. Мінекей. Сонда не істейміз? Біріншісі екі жағында квадраттаймыз дейді. Мінекей. Біріншісі f от x квадратталады. Түбір астынан екі жағында квадраттаймыз. F от x және g от x квадрат деп тұр. Сонда түбір астында 2x минус 3-тің квадраты тең болады 4 минус x-тің квадратына. Түсінікті ғой. Демек екі жағында квадраттадық. Келесі екіншісі бізде астындағы өрнек. Бізде g от x үлкен 0, үлкен немесе тең 0-ден. Яғни түбірі жоқ өрнекті біз үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. 4 минус x үлкен немесе тең 0-ден. Анықтадық. Енді бізде есептердің шешімі бойынша шешетін болсақ, мұндағы өрнегіміз бізде нені береді? Түбір мен квадрат кетеді, қысқарады, қалатыны 2x минус 3 тең болады 16 минус 8x қосылған x квадратқа. Ал теңдеу жүйесінің астыңғы бөлігінде бізде минус x үлкен немесе тең минус 4-ке. Одан шығатын қорытынды бізде x кіші немесе тең 4-ке. Яғни мынау минус пен минус кетеді, теңсіздік бағыты өзгереді, ұмытпаймыз. Келесі мұндағы теңдікті шығаратын болсам, теңдіктің оң жағына өткізсем барлығын. Сонда x квадрат минус 10x
қосылған 19 тең болады 0-ге деген өрнек береді. Түсінді ме? Демек, мындағы өрнектен бізде дискриминант тауып, түбірлерін анықтайтын болсақ, нешеге тең болады? Ол дегеніміз қазір. Мында жазайын. X квадрат минус 10x қосылған 19 тең болады 0-ге. Дискриминант табатын болсам, 100 азайтылған 4 көбейтілген 19 дейді. 19 4-ке көбейтетін болсақ 40, 9 4-ке көбейтетін болсақ 36. Демек, 40-қа 36-ны қосатын болсақ, бізде 76-ны береді. 76-тан 100-ді азайтатын болсақ, 24 кетті. 100-ден енді 76-ны азайттық, бізде 24-ке тең болды. X1 екінші түбірлерімізді табатын болсақ, сонда минус 10 дегеніміз бізде плюс 10-ды береді. Плюс минус түбір астында 24. Түбір астында 24. Бұл 24 дегеніміз нешеге тең? Түбір астында жазатын болсам, біз 24-ті мен 4 көбейтілген 6 деп жазсам, сонда 2 түбір астында 6-ны береді. Мен бірден мындағы өрнекке 2 түбір астында 6 қойсам, бөлінген 2. Енді бізде не істейміз? Бөлшектің алымынан 2-ні жақшаның сыртына шығарып жерсем, сонда қалатыны 5 плюс минус түбір астында 6, бөлшектің бөлімінде 2. 2 мен 2 қысқарады, бізде есептің шешімі, сонда 5 плюс минус түбір астында 6. Демек, бөлшектің алымынан теңдеу жүйесінің бізде шығатын жауап, мына өрнектен бізде сонда x бірінші түбіріміз бізде 5 плюс түбір астында 6 шығады. X екінші түбіріміз 5 минус түбір астында 6 шықты. Және X-іміз бізде не істеу қажет? Міндетті түрде 4-тен кіші болу қажет. Түсінді ме? Бізде көрдіңіздер ме? Осындай шартты аламыз міндетті түрде. Яғни жеті X-іміз белгілі бір түбірі жоқ өрнекті. Егер осындай иррационал теңдеу берілсе, үлкен немесе теңді 0-ден деп аламыз. Сонда демек бізде X кіші... мұнда үлкен немесе тең ұмыт кетіппін астында өрнегін. Сонда X кіші немесе тең 4-тен болды. Мұндай жауаптың қайсысын ала аламыз енді? Түсінді ме? Екеуін де аралықтарға салатын болсам. Демек енді аралықтар мәніне салсақ. Мінекей. 5 плюс түбір астында 6 дегеніміз. Мына жерде орналасады. Жауабымен орналастырсақ болды. 4-іміз мұнда орналасқан. Ал 5 минус түбір астында 6 мұнда орналасқан. Бізде есептің шешімі бойынша X кіші немесе тең 4-тен деп берілген. Сонда демек ол дегеніміз мына аралықты. Минус шексіздіктен 4-ке дейінгі аралық. Бізде есептің шешімі ретінде сонда демек нені аламыз? Қандай жауапты аламыз? 5 минус түбір астында 6 деген жауапты ала алады екеміз. Демек мына есептің шешімі тек қана 5 минус түбір астында 6-ға тең болады. X тең 5 минус түбір астында 6. Түсінді ме? Мына 4-ті алмаймыз ешқашан. 4-ті алып қойып жүрмеңіздер. Келесі есеп бізде түбір астында x квадрат қосылған 3x азайтылған 4 тең болады түбір астында 2x қосылған 2 деп берілген. Мұнда квадрат жазылмай қалған, негізінде квадрат бар. Түсінді ғой. Егер осындай түрде есеп берілетін болса, онда формула арқылы қалай шығарамыз? Бізде мына есептің негізінен екі жағында квадраттап шығарсақ болады. Түсінді ғой да? Оны ұмытпаймыз. Екі жағында квадраттап шығарсақ болады. Оған ешқандай проблема жоқ. Просто бізде мында қарасаңыздар бір екінші жолы десек болады. Формуламен шығарған. Бізде байқасаңыздар алғашқы есептерде не істедік? Біз жауабын тексеруге қойдық орнына апарып. Екі жағын квадраттап. Ал кейбір есептерде бізде жауабын қойып тексере алмауымыз мүмкін. Түсінді ме? Егер осындай жағдайда есеп берілетін болса, бізде жауабын қойып тексере алмауымыз мүмкін, немесе жауабы бір күрделі сан болып кетуі мүмкін. Сондай жағдайда екінші амалы десек болады. Мына есепті екінші амалы. Сонда демек, бұл жағдайда біз мінекей мына формуланы қолдана отырып, екі жағында квадраттаймыз. Және бұл формула ары қарай жалғасады. Екі түрі бар. F от x тең болады g от x. Және f от x емес, бізде немесе g от x-ті үлкен немесе тең 0-ден деп алсақ болады. Кез келген. Түсінді ме? Мұндай есеп келген кезде бізде бастысы екі жағында квадраттаймыз, теңдеу жүйесіне саламыз. Және кез келген белгілі бір теңдеу жүйесіндегі астында, яғни түбірдің астындағы кез келген өрнекті
теңдіктің сол жағында немесе оң жағында кез келген бір өрнекті үлкен немесе тең нөлден деп аламыз. Немесе қаласаңыздар екеуін де алсаңыздар болады. Немесе бірінші есептен бастайық. Ең бірінші есептен. Сонда теңдеу жүйесі бойынша қайсысын бізде үлкен немесе тең нөлден деп аламыз? Кез келген таңдасақ болады. Теоремасында мына өрнек немесе мына өрнек. Бізде кіші өрнекті алған дұрыс, негізі ыңғайлырақ болады. Өздеріңіздің ыңғайларыңызға қарай. Мен мына 2x қосылған 2 деген өрнекті соны мен үлкен немесе тең нөлден деп аламын. Яғни мінекей f от x немесе g от x үлкен немесе тең нөлден. Екеуі де ұқсас бірдей барлық. Егер осындай өрнек берілсе, мына формуламен шығарады. Үлкен немесе тең нөлден деп аламын. Және екі жағында квадраттаймын. 2 түбірді де квадраттаймыз қазір. Бірінші жазып алайын. X квадрат қосылған 3x азайтылған 4 тең болады. Түбір астында 2x қосылған 2-ге. Екі жағында квадратты айтын болсақ, мінекей. Мұнда жазылмаған, яғни f от x тең g от x деп қойған. Яғни түбірдің квадраттарынан құтылған жағдайдағы өрнекті, яғни квадратта деген сөз ғой. Сонда демек, неше береді бізде? Түбірмен мұнда квадраттарымыз кетеді. Мұнда түбірмен квадрат кетеді. Қалатыны x квадрат қосылған 3x азайтылған 4 тең болады 2x қосылған 2-ге. Ал астыңғы бөлігінде бізде 2x үлкен немесе тең минус 2-ден. Түсінікті ғой да? Ешқандай күрделі емес, оңай. Бөлшектің алымын шығарып алатын болсам, x квадрат минус қосылған x, яғни теңдіктің сол жағына жинап жатырмын. Минус 6 тең болады. 0 деген өрнекті береді. Ал теңдеу жүйесінің астыңғы бөлігінде бізде x үлкен немесе тең минус 1-ден. Теңсіздік бағыты өзгермейді, себебі x-ке тиесілі емес, минус x-ке тұрған жоқ. Тек цифрда ғана тұр. Демек бізде мына бөлшектің теңдеу жүйесінің үстіңгі бөлігіндегі өрнекті дискриминант тауып алатын болсам, дискриминант тең болады 1 азайтылған 4 көбейтілген минус 6. Демек 25 шығады. 25 түбір астынан бізде 5 шықты. X1 екінші түбірлерін тауып алатын болсам осы арқылы. Ол дегеніміз демек минус 1 плюс минус 5 бөлінген 2. Бізде минусмен алатын болсам минус 3-ті береді. Плюсмен алатын болсам 2-ні береді. Түбірлеріміз сонда демек. X бірінші түбіріміз минус 3-ке тең екен. X екінші түбіріміз бізде 2-ге тең екен. Енді демек солай жауаптарын тауып алатын болсам, бірінші аралықтар мәніне саламыз. Бізде мінекей мында қарасаңыздар, бізде ешқандай бөгде түбір дегенді табу үшін бізде осы теңсіздікті қарастырып жатырмыз. Түсінді ме? Ал егер сіздер тек қана квадраттап мына өрнекті алмайтын болсаңыздар, міндетті түрде ол кезде әрқайсысын түбірге апарып қою керек болады. X-тің орнына тексеріп, кейбір жағдайда бізде ол қиындыққа соғады. Түсінді ме? Егер түбір болатын болса. Сонда демек біз не істейміз? X-іміз теңдеу жүйесі бойынша, мінекей мында өрнек минус 1 деп берілген. Минус 1 мұнда орналасса, мұнда 3, мұнда 2 орналасады. Түбірлеріміз қойдық. Минус 1-ден плюс шексіздікке дейін деп берілген. Сонда бізде қай мәнді ала аламыз? Бізде мұнда минус 3, және мұнда 2. Бізде демек есептің шешімі ретінде 2 деген жауапты ала алады екенбіз. Ал минус 3 деген жауап бізде бөгде түбір. Яғни түсінді ме? Орнына апарып қоймаймын, тек қана мен осылай шешсем болады, есепті шығарсам болады. Демек есептің жауабы x тең 2-ге тең екен. Есеп шықты. Үшінші мысалымыз кетті. Келесі төртінші мысалға көшейік. Төртінші мысал. Айнымалы енгізу әдісі бойынша, егер осындай түрде иррационалдық теңдеу берілетін болса, айнымалы енгізу арқылы қалай шығарамыз? Мұнда қарасаңыздар, квадраттасақ келмейді. Ешқайсысын квадраттасақ бізде 4 дәрежелі түбір шығып кетеді. Себебі қараңыздар, x квадрат деген өрнек тұр. Мұны квадраттайтын болсақ бізде 4 дәрежелі. Ол ешқандай шығару күрделі болып кетеді. Сондықтан демек бізде бірінші бізде не істейміз? Айнымалы енгізу әдісі бойынша. Мұнда қарасаңыздар, 2x квадрат қосылған 3x және 2x квадрат қосылған 3x қосылған 9 деп берілген. Түсінді ме? Мен осыны келтіретін болсам, екеуі ұқсас мұндағы өрнектеріміз. Демек бізде мына өрнекке 9 деген цифр жетіспейді. Ол үшін не істейміз? Мұндағы тұрған 33-ті былай алсақ, 42 азайтылған 9 деп алсақ. Болады ма?
42'den 9'da azaytatın bolsaq 33'ke teng. Sonda demek ne deymiz? Yazatın bolsam 2x kvadrat qosılğan 3x qosılğan tübir astında barlıq örnekler yazıp qoyup jatım eşqanday eşqaysına tespey. 3x qosılğan 9 teng boladı. 33-ni men 42 azaytılğan 9 deyip yazdım. Tüsündün mü? Eşqanday mäni özgermeydi. Tek qana 42 minus 9 deyip yazdım. Endi minus 9-da mına bölükke teñdiktin sol jağına ötkizetin bolsam. Qanday männi beredi? 2x kvadrat qosılğan 3x qosılğan 9 qosılğan tübir astında 2x kvadrat qosılğan 3x qosılğan 9 teng boladı 42. Tüsündün mü? Енді қарасаңыздар, айнымалы еңгізсек болады. Түсінді ме? Екеуі де бірдей болып отыр. Мындағы өрнегімізде, мына өрнегімізде. Сонда демек, не деп белгілейміз? Бізде белгілейміз 2x квадрат қосылған 3x қосылған 9 деген өрнекті мен А деп белгілеймін. Сонда мына өрнегіміз. А қосылған немесе былай белгілесек. Осы түбір астында өрнекті мен A деп белгілесем. Ал осыдан құтылған, түбірден құтылған өрнек, сонда бізде мына өрнегіміз A квадрат деп береді. Ал мына өрнегіміз бізде A-ға тең. Жазатын болсам, A квадрат сонда қосылған A тең болады 42-ке. Түсінікті ғой. Сонда A квадрат қосылған A азайтылған 42 тең болады 0-ге. Мұнда ескеретін шарт бар, міндетті түрде. A'mız bizde ülken emesi ten 0'den bolu kajet. Tüsünktü mi? Sebepi bizde tübir bar koyu mında. Tüsünktü mi? Tübirde aldık. Demek ki her kaşan anıttalı obols boyunca A ülken emesi ten 0'den de olamız. Osun de tübirlerde biz A ülken emesi ten 0'den de olamız. Eğer tübirde osun de bir belgeli bir örnekpen enstirsek. Diskriminant ten bolat sonda 1 azaytılgan 4 köbetilgen minus 42. 42'n 4 köbetetin bolsaq 168 береді, 169 болады бірді қосып, 169. Ол дегеніміз түбір астынан 13 шығады. X1, екінші түбірлерімізді алатын болсақ сонда демек, минус 1, плюс минус 13, бөлінген 2-ке. Бірінші плюс мен алатын болсам, 6-ға тең болады, минус мен алатын болсам, минус 7-ге тең болады. Сонда X бірінші түбірім бізде 6-ға тең екен, X екінші түбіріміз бізде минус 7-ге тең екен. Есептеріміздің шешімін алдық. 6 және минус 7-ге тең деген шешім. Бізде қараңыздар, бізде не дедік? Бізде X емес мұнда A. Шатасып кетіппін бәсе. Мұнда A. Бірінші A1-іміз. A бірінші түбіріміз 6-ға. A екінші түбіріміз минус 7-ге шықты. Бізде бастапқы шарт бойынша A үлкен немесе тең 0, үлкен немесе тең 0-ден болу қажет. Яғни A-мыз бізде шарт бойынша түбірлеріміз үлкен немесе тең 0-ден болу қажет. Үлкен жоғары сандарды ғана аламыз түбір ретінде. Сонда демек біз A тең 6 деген түбірді ғана ала алады екен. Минус 7-ні ала алмаймын. Себебі неліктен үлкен болу керек 0-ден үлкен. Сондықтан мен алмадым минус 7-ні. Тек A 6-ны ғана аламын. Енді не істейміз? Орнына апарып қоямыз. Ешқандай күрделі емес. Түбір астында 2x квадрат қосылған 3x қосылған 9 тең болады 6-ға. Екі жағында квадраттаймыз. 2x квадрат сонда демек. Мынаны басқа немен жазайын? Шатасып кетесіздер. Түсінбей қалуларыңыз мүмкін. Сонда демек. Алтына апарып қоятын болсам. Түбір астында 2x квадрат қосылған 3x қосылған 9 тең болады 6-ға. Яғни мына шарт бойынша. Екі жағында квадраттаймыз. Сонда квадраттасақ 2x квадрат қосылған 3x қосылған 9 тең болады 36-ны береді. Екі жағында квадраттаймын, түсінікті ғой. Сонда 2x квадрат қосылған 3x азайтылған нешені береді? Минус 27-ні береді. Дискриминант алатын болсам, 9 минус 4 көбейтілген 2 минус 20 7 дейді. 4-ке 2-ні көбейтетін болсақ 8. 8-ді 27-ге көбейтсек нешені береді? 8 көбейтілген 27 бізде 216-ны береді.
9 қосатын болсақ 225 225-ге тең болды. Түсінді ме дискриминантымыз? X1 екінші түбірлерімізді табатын болсақ, енді түбірлерін тауып жатырмыз біз. Минус 3 плюс минус 15. 225-тен бізде 15 шықты. Бөлінген 2А, яғни 4. Сонда демек, плюс мен алатын болсам, 12 бөлінген 4, 3-ті береді. Минус мен алатын болсам, мұнда минус мен алсақ, минус 18 бөлінген 4. Сонда 9 бөлінген 2-ні береді. Минус 9 бөлінген 2-ге. Түсінікті ғой. Демек, есебіміз шықты. Енді келесі бізде амал, тек қана түбірлерін апарып орындарын апарып қойып тексеріп алуға жет. Біз жай ғана бұны да квадраттай салғандықтан түбірлерін міндетті түрде тексеріп аламыз. Сонда x бірінші түбіріміз 3-ке және x екінші түбіріміз бізде минус 3,5-ға тең болды. Екеуі де есептің шешімі бола алады. Негізінен қойып көрсеңіздер де болады. Тексеріп екеуі де есептің шешімі бола алады. Келесі бізде есебіміз, қарасаңыздар, түбір астында 2x қосылған 1 бөлінген x минус 1 деп берілген. Келесі бізде бөлшектің алымы мен бөлімі ауысып берілген. Байқасаңыздар түсінді ме? Мұнда да яғни жаңа айнымалы енгізу әдісі бойынша шығаратын боламыз. Сонда демек бізде былай алсақ. Түбір астында тұрған 2x қосылған 1 бөлінген x минус 1-ді тең болады а деп алсам. Сонда демек мына өрнегіміз бізде нені береді? Онда демек мен мына өрнегім бізде 1 бөлінген а-ны береді. Түсінді ме? Себебі бөлшектің алымы мен бөлімі ауысып отыр мұнда. Байқасаңыздар. Сонда жазатын болсам, а азайтылған 2 дегеніміз бөлшектің алымында қалады. 2 бөлінген а-ға тең болады, 1 болады. Түсінді ғой? Яғни мына өрнегіміз бізде бөлшектің алымы мен бөлімі ауса, сол кезде біз а-мыз бөлшектің бөлімі түсіп кетеді. Сонда демек, ортақ бөлім беретін болсам, а-дан ортақ бөлім береміз. Сонда а квадрат минус 2 тең болады а-ға. Ары қарай а квадрат минус а азайтылған 2 тең болады 0-ге. Дискриминант табатын болсам, дискриминант тең болады 1 азайтылған 4 көбейтілген минус 2 тең болады 9-ға. Ол дегеніміз түбір астынан 3 шығады дискриминант. А1, А2-лерімізді табатын болсақ, 1 плюс минус 3 бөлшектің бөлімінде 2 тең болады. Плюс мен алатын болсақ 2 кетін, ал минус мен алатын болсақ минус 1-ді береді. 2 және минус 1 деген түбірлеріміз шықты. Енді қараңыздар, мұнда біз түбірді алған кезде ескеретін жай, а үлкен немесе тең 0-ден деп алатын әр қашан. Бізде бөлшектің бөлімінде де тұрғандықтан, а-мыз бөлшектің бөлімінде тұр ғой. Сонда демек сол үшін бізде а үлкен 0-ден деп аламыз тек қана. Яғни үлкен немесе тең емес, тек үлкен деп аламыз. Сонда демек, а-мыз үлкен 0-ден, мына екі шарттың қайсысын жауап ретте аламыз? А тең 2 және а тең минус 1. Демек, минус 1 деген жауапты алмаймыз. Тек қана а тең 2 деген жауапты аламыз. Енді демек, орнына апарып қоятын болсақ, мұндағы өрнекке орнына апарып қойсақ, түбір астында 2x қосылған 1 бөлшектің бөлімінде x минус 1 тең болады 2 деп қоямыз. Екі жағында квадраттайтын болсақ, 2x қосылған 1, мұнда x минус 1 қалады. Яғни түбір жойылады. Ал мұнда өрнек 4-ті береді. Екі жағында квадраттадық. Пропорциямал бойынша көбейтетін болсақ, 2x қосылған 1 тең болады. 4x азайтылған 4-ті береді. Яғни пропорциямен көбейттік. Енді x-імізді табатын болсақ, 2x тең болады 5-ті береді. X тең болады 2.5-ке. Есебіміз шықты. Есептің жауабы 2.5-ке тең екен. Келесі есеп бізде x квадрат азайтылған 5x азайтылған 6 көбейтілген түбір астында x қосылған 2 бөлінген x минус 5 тең болады 0 деп берілген. Мұндағы есеп қарасаңыздар, бұндай есептерді біз мына формуламен шығарамыз. Яғни f от x көбейтілген немесе түбір астында f от x деп алсақ g от x-ке тең болады 0-ге. Яғни белгілі бір екі өрнек көбейтіледі. Яғни біреуінде түбір болады. Бір өрнектің астында яғни түбір болады. Сонда демек, мұндай жағдайда қалай шығарамыз? Формуласы мынадай болады. Біріншісі бізде f от x, яғни өрнегімізді f от x тең болады 0 деп аламыз. Келесі, бізде қарасаңыздар мұндай тік жүйе, бұл жүйе болып есептеледі. Яғни тік жүйе біз қалай аталады? Екеуінде жауап ретінде аламыз. Біріншісі бізде 0-ге теңестіреміз түбірдің астындағы өрнекті. Бір жауап ретінде аламыз оны. Келесі екіншісі бізде
G ретінде жазсақ. Екіншісінде бізде f от x-ті үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. Және g от x тең болады 0-ге. Түсінді ме? Осылай шығарамыз. Сонда демек қазір есеп барысында түсінетін боласыздар формуланы нақты. Демек не істейміз? Бірінші жазып алатын болсам. Ол дегеніміз. F от x тең болады 0-ге деп берілген. Яғни түбірдің астындағы өрнекті мен 0-ге теңестіріп аламын. Бірінші шартым бойынша. Түбірдің астындағы өрнекті x қосылған 2 бөлінде x минус 5 тең болады 0-ге. Бірінші осы өрнекті шешем. Келесі екінші бізде g ретінде аламын екіншісін. G от x тең болады 0-ге деп берілген. G от x-іміз бізде мына өрнек. G от x. Түсінді ме? Өрнек g от x деген. Ал f от x деген өрнегіміз мына өрнек. G от x-ті 0-ге теңестерем. X квадрат минус 5x минус 6 тең болады 0-ге. Түсінді ғой. Және үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. F от x-тің ішіндегі өрнек. Бізде f от x дегеніміз мына өрнек. Түсінді ғой. Сонда x қосылған 2 бөлімде x минус 5 үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. Осы біз g-ні теңдікті шешсек, есептің шешімі шешіледі, жауап шығады. Мұндағы тек осындай жағдайларға байланысты осы формуланы қолданамыз. Түсінді ме? Мына формуланы барлық неге сала бермейміз. Тек қана осындай біреуі түбір, біреуі, яғни белгілі бір өрнек көбейтіледі және түбір болса көбейтіліп тұрған өрнегіміз. Осындай формуламен шығарамыз. Сонда демек, біріншісі бізде нешені береді? X қосылған 2 бөлінде x минус 5 0-ге көбейтіледі. Бұл өрнегіміз бізде x тең минус 2-ні береді. Түсінді ме? Мына өрнектен себебі x минус 5-іміз 0-ге көбейтіліп жойылып кетеді. 2-міз теңдіктің оң жағына өтіп x тең минус 2-ге тең болады. Бірінші түбіріміз кетті. Келесі екінші түбіріміз бізде. Мына дискриминант тауып аламыз және мына жүйеге саламыз. Екеуін біріктіру арқылы. Түсінді ғой. Сонда демек x квадрат азайтылған 5x азайтылған 6 тең болады. 0 дегеніміз бізде нешеге тең болады? Өрнегіміз. Қазір жазып көрейін. Бізде бұл дегеніміз нешені береді? Минус 6 қазір. Дискриминанттен тауып көрейік. X квадрат минус 5X азайтылған 6 тең болады 0-ге. Немесе ветпен шығарсақ. X бірінші түбіріміз 3 деп алсақ. X екінші түбіріміз 2 деп алсақ. Екеуін көбейтсек минус болатындай. Ал қоссақ плюс болатындай. 3 және минус 2 десек. Екеуін көбейтсек минус 6-ны береді. Қосатын болсақ. Минус 5-ті бермей тұр да. Немесе минус 3 және минус 2 десек. Екеуін келмейді жота. Және 6 және 1 деп алсақ. X 6 келесі 1 деп. 1 мен 6 көбейт. Минус. Минус. Минус 1 мен 6 деп алайық. 6 мен минус 1-ді көбейтетін болсақ минус 6-ны береді. Екеуін қосатын болсақ 5-ті береді. Яғни қарама-қарсы емес. Түбірлері шықты. Демек X бірінші түбіріміз 6-ға. X екінші түбіріміз минус 1-ге тең екен. Яғни мына теңдеуден бізге осы шықты. Келесі мынау теңсіздігімізді табатын болсақ, x қосылған 2 бөлінген x минус 5 үлкен немесе тең 0-ден. Бөлшек теңсіздік мына тақырыпта өткен болатын. Әрқайсысын жеке 0-ге теңестіреміз. X плюс 2 тең болады 0-ге. X минус 5 тең болады 0-ге. Түбірлерін табатын болсақ, x тең 5 және x тең минус 2. Аралықтар мәніне саламыз. Минус 2 және 5 орналастырамыз. Плюс, минус, плюс қойсақ. Бізде плюс жағын аламыз. Минус шексіздіктен минус 2-ге дейін және 5-тен плюс шексіздікке дейін екен. Есептің шарты бізде. Минус шексіздіктен минус 2-ге дейін және 5-тен плюс шексіздікке дейін. Бөлшектің бөлімде тұрған өрнекті біз жай жақша, ал алымда тұрған өрнекті тік жақша аламыз. Түсінді ғой. Демек, бөлшек теңсіздігін таптық. Енді екі жүйе бойынша екеуінің шешімін алатын болсақ. Сарымен жазатын болсам. Бірінші жоғарғы бізде түбіріміз x тең минус 2-ге тең болды. Ал астыңғы бөлігінде бізде 6 және минус 1 осы аралықта жата ма жатпай ма? Тексеріп алсақ. Минус 2, минус 1, 5 және 6. Бізде шарт бойынша 5-тен плюс шексіздікке дейін, минус шексіздіктен минус 2-ге дейін деп алған болатынбыз. Демек, мына есептің бізде минус 1 деген жауапта қабылдамаймыз. Шарт деп жауап ретінде. Түсінді ме? Себебі мына аралықта жатпайды. Тек бізде мына аралықта тек қана 6 ғана жатады. Сол ма? Сонымен демек есептің жауабын x тең 6 және x тең минус 2 деген жауапты алады екеміз.
есебіміз шықты. Минус 2 және 6-ға тең. Келесі есеп қарайық. Тұбырасында x квадрат азайтылған 6x қосылған 9 қосылған тұбырасында x квадрат қосылған 8x қосылған 16 тең болады 11 деп берілген. Демек мұнда қарасаңыздар, бірінші түбірдің астындағы өрнек белгілі бір қысқаша коэффициент формуласына келіп тұр. Ол дегеніміз қай формула? Мысалға a қосылған b-ның квадраты бізде a квадрат қосылған 2ab қосылған b квадрат деп жатыр. Және минусы бізде мында минус болады. Демек мына өрнегіміз бізде қарасаңыздар түбір астында тұрған мынадай өрнектің квадраты. X қос X азайтылған X азайтылған 3-тің квадраты деп алсақ. Болады ғой. Себебі мына өрнекті ашсаңыздар, мына өрнекті береді. Қосылған түбір астында келесі өрнегіміз бізде X қосылған 4-тің квадраты деп алсам. Болады ғой. Мына өрнекте егер ашсаңыздар, x квадрат қосылған 8x қосылған 16-ны береді. Тең болады 11-ге. Енді демек, түбір мен квадраттарымыз кетеді, қысқарады. Бірақ осы кезде қысқарған жағдайда міндетті деп мына шартты ескеру қажет. Мына квадратпен түбіріміз кетеді, мына квадратпен түбіріміз қысқартсақ. Демек, бізде модуль ішіндегі x минус 3 қосылған модуль ішінде x плюс 4 қалады. Түсінді ме? Міндетті түрде модульді ұмытпаймыз. Әрқашан егер квадрат пен түбір қысқарған кезде модуль ішіндегі сол белгілі өрнек шығады. Жай жақшада ешқашан жазбаймыз. Түсінді ме? Келесі енді бізде амал модульмен шығарамыз. Модуль ішінде x минус 3 қосылған модуль ішінде x плюс 4 тең болады 11 деп берілген. Бірінші өрнегіміз модуль ішінде x минус 3-ті жазып алатын болсам, сонда демек қалай шығарамыз бұларды? Мына өрнегім бірінші 0-ге теңестіріп аламын. Модуль ішінде x минус 3 тең болады 0-ге. X тең 3-ге тең болады. Келесі x плюс 4 тең болады 0-ге. Бұл жерден x-ін табатын болсам, минус 4 шығады. Түбірлерін таптық. Минус 4 және 3 деген. Кесте сызсам. Сонда демек, біріншісі бізде қалай болады? Бірінші аралық және екінші аралық. Бірінші x минус 3 деп берілген. Келесі екінші жақшамыз бізде қалай? X плюс 4. Ең бірінші бізде аралықтар мәніне салсам. Минус 4, бұнда 3-ті орналастырсақ. Ең бірінші минус 8-ден минус 4-ке дейін болады. Минус 8-ден минус 4-ке дейін. Келесі минус 4-ден нешеге дейін болады? 3-ке дейін. Одан кейінгісі 3-ден плюс 8-ке дейінгі аралықта алсақ. Ең бірінші қараңыздар, минус 8-ден минус 4-ке дейінгі аралықта бізде мұндағы x минус 3 деген орынға апарып қоятын болсақ, таңбасы минус болады. Мұндағы x плюс 4-ке де апарып қойсақ, минус болады. Бұны бастапқы сабақтарда өткен болады. Модуль теңсіздіктер, минус 4 пен 3-тің аралығындағы сандарды қойсақ. Мысалға, минус 2-ні қоятын болсам, мұнда таңбасы минус болады. Ал мұндағы өрнекке қоятын болсам, таңбасы плюс болады. Ал келесі плюс 8-ке дейінгі аралықтан, яғни 3 пен плюс 8-ке дейінгі аралықтан қандай санды апарып қоятын болсам да, екеуінде плюс таңба болады. Демек, осы реттілікпен біз модуль теңдеуді ашып жазып шығатын болсақ, сонда демек, ашып жаза берейін, аралықтар мәніне салмайық. Түсінікті деп ойлаймын, ешқандай күрделі емес, модуль теңдеулер. Ең біріншісінде бізде екеуінде, бірінші бізде амал, екеуінде минус таңбамен ашатын болсақ. Біріншісінде екеуінде екі жақшантта минус таңбамен ашатын болсақ, минус қоям алдына, x минус 3 қосылған модуль ішінде, яғни екіншісінде де минус қоятын болсам, x қосылған 4 тең болады 11-ге. Минус 2-ін де көбейтетін болсам, минус x қосылған 3 азайтылған x минус 4 деп береді. Тең болады 11-ге. Демек, бұл жерден минус 2x азайтылған 1 тең болады 11 деп береді. Минус 2x ары қарай. Тең болады 12-ге. X табатын болсақ, 6-ға тең. Қарасаңыздар, 6-ны қараймыз. 6 дегеніміз бізде минус 8-ден минус 4-ке дейінгі аралықта жата ма? Жатпайды. Демек, біріншісі бізде есептің шешімі бола алмайды. Яғни мына аралықта алған шешім болмады. Себебі x-тен 6 деген мән шықты. Екеуінде минус немен аштық жақшамен x-тен 6 шықты. Бізде есеп болмады. Келесі екіншісін қарайық. Екінші вариант бізде x минус 3-ті минус жақшамен ашсақ. Сонда минус қоям. X минус 3 қосылған x плюс 4 тең болады 11-ге. Жақшаны ашатын болсам минус x қосылған 3 қосылған x қосылған 4 тең болады 11-ге. X пен X қысқарады, 7 тең болады, 11 шықты. Яғни 7 мен 11 тең емес, демек бұл да есептің шешімі бола алмайды.
Келесі соңғы амалымыз, үшінші амал. Үшінші бізде екеуінде плюс таңбамен аш деген. Жақшан, екеуінде плюс таңбамен ашсақ, сонда x минус 3 қосылған x плюс 4 тең 11-ге. Сонда демек, 2x қосылған 1-ді береді, тең болады 11. X'ni табатын болсам, 1 мына жаққа 10 болып кетеді, x тең 5-ке тең болады. 5-ті қарайық. 5-ті мына x тең 5 шықты. 5-іміз бізде 3 плюс 6 дегенге аралықта жата ма? Егер жататын болса, осы есептің шешімі бола алады. Демек, жатады. Демек, есептің шешімі бізде x тең 5-ке тең екен. Модуліміз шықты. Демек, осындай есептерде біз осындай модуль арқылы өрнектеп шығарамыз. Осындай. Бізде мындағы бастапқы шарт, яғни ең басты білетін шарт модуль ретінде алып кету. Көпшілігі осы квадрат жоғалып кетеді, и потом ары қарай шығарып кете салады. Түсінді ме? Әр қайсысын осы жеке-жеке шешімін табу қажет. Шарт міндетті түрде модульмен. Яғни кез келген түбір астындағы да өрнектен модуль шығады. Егер квадратты айтатын болсам, модульден шығады, модуль болып шығады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Көріскенше сау болыңыздар. Үй тапсырмасын жүктеп, маған жіберуді ұмытпаңыздар. Сәттілік.